арасы ой мен рухтың панасы ауаға сілген уақыт өткен мен бүгін санасы шайнамайды бірішін табиғаттан арасан сегіз қырлы бір сырлы адам ардың танысы. Жаңа мен кіргенде сенің қолыңда қылыш болды ғой, е? Жоқ, қандай қылыш? Сізге жай елестеп кеткен шығар. Сен мені алдай алмайсың. Тұмар қайда? Қайдағы тұмар? Әже, сізге не болған? Ылғи жоқ нәрсені сұрайсыз. Сандықты сен аштың ғой. Е, сандықты мен аштым. Бірақ онда тұмар болған жоқ. Мүмкін емес. Ол қайда кетеді? Әже, мен сабаққа кеттім. Енді не істейм? Есінен неге сұрамағам? Бәсе, осылай жасау керек екен ғой. Дәлірек айтқанда, сегіз қосылған біреуді бүкіл танымның бастауы деуге болады. Қазақта сегіз қырлы бір сырлы деген сөз бар. Сегіз қырлы бір сырлы? Бұл сөзді естігем, әжем айтқан. Сегіз қырлы. Адамға тәңір жіберген сегіз батыр, сегіз жұлдыз болуы мүмкін. Е, олар сегіз жұлдыз. Ал ортасындағы тоғызыншы, ол күн басты адам. Міне, шешім табылды. Енді біз сегіз батырдың әрқайсысын тауып, аманатты алуымыз керек. Сонда сен сегіз қырлы бір сырлы толық адамға айналасың. Сонда күн басты адам болам ба? Солай десе де болады. Мен дайын. Ағай, сіз де қорқасыз ба? Ол қандай құбыжық? Шынымен көрдің бе? Е, шынымен көрдім. Міне, мынандай. Сен өзің құбыжықсың. Мөлдір, шынын айтсам, ешқандай құбыжық жоқ. Ол Айдардың ойлап тапқаны ғой. Айдар? Бәсе, ол бірдеңе жасырып жүр. Сені керек жерге апарады. Саған тұмарың жол сілтей. Ешкім жоқ секілді. Таптым. Тоқта! Бұл кім? Айдар, мен мұнда. Айдар, ол бәйтеректің тамыры. Оны кесуге болмай. Кессең тіршіліктің тамырын іздесің. Аяғым қысылып қалды. Енді қалай шығам? Байқадың ба? Қылыш тамырды кеспей. Оны тек аялап алақаныңмен сипасаң ғана сені жібере. Уау! Рахмет сізге. Сіз айтпасаңыз мен тамырды кесіп тастайтын едім. Айда, әр дүниенің өз тамыры болады. Егер тамыр үзілсе, ол дүние солады. Менің тамырым қайда? Сенің тамырың біз. Біздің рухымыз. Біз сені сарыла күттік. Міне, мойнымдағы садақты ал. Айдар, саған жүктелген міндет жеңіл емес. Үзілген тамырды өз уақытыңа жалғауың керек. Сондықтан асыққаның жөн. Міне, алдым. Мұның жебесі қайда? Әне,
жебе андат. Қанда ялып бәйтерек. Ол өмір ағашы. Жаңа сен оның тамырын кесіп тастай жаздадың. О, жебе әне тұр екен ғой. Тоқта, оны алу оңай емес. Неге? Қылышты алғанда оңай құтылдың. Еркілік енді сен аямай. Олар саған жебе жаудыра. Ал сен көзілестірме шылдамдықпен жүгіріп өтуің керек. Дайынсың ба? Дайынмын. Аман өтіп, бәйтерекке жетсен, жебен ал да еркіліктің нөкерлеріне қарай тар. Фау! Айдар! Да мен аяды ғой. Қызық. Мен Айдардың даусын анық естідім. Мен де естідім. Онда неге мұнда жоқ? Ағайдың өзі ғана тұр ғой. Ол құбыжық қайналып кеткен шығар. Бек, осы сен қыңыр сөйлегеніңді қашан қоясың? Ағай, мінез садақ.